8 желтоқсан күні арнайы жиналыста бір ауыздан барлығы сайлады. Мен қолдадым. Көптен бері белгілісің, арамызда жұмыс істеп жүрсің. Сауатың бар, барлық жерде оқып шықтың. Мына тәуелсіздіктің арқасында Құдайға шүкір дінімізді қайтардық, өшіп бара жатқан ата-бабамыздың дәстүрін. Мемлекет дінге ешқандай қарсылығы жоқ. Барлық халқымызға өзінің діни көңілдегі жүрегін атқаруға жағдай жасап отырмыз. Мешіттер ашылды. Жақында әделеген қор ашқыздым. Ауылдағы имамдарға жұмыс істеп жүрген жағдайын түзеу үшін бірталай кісіге көмек көрсетілді қазірдің өзінде. Тек қана әлеуметтік жағдайын қорғауымыз, басқа да жағдай бар. Ғылыми жұмыстар жүргізу керек, конференциялар жүргізу керек, түсіндіру керек. Оның ішінде қазақ мұсылман болғаннан кейін мұсылман дінінің орны өте бөлек. Егер де біздің имамдарымыз, біздің мешіттеріміз Құран кәрімнің сөзін елге жеткізіп, түсіндіріп, оның ішінде елдер аман есен мешітке барып, дұғасын оқып, намазын оқу үшін не керек? Ел тыныштығы керек. Тәуелсіздік мықты болу керек, мемлекет мықты болу керек. Елдің ішінде тәртіп болмаса, әркім болады. Содан кейін біз әдейі министрлік құрдық. Кім болса сол, қалай болса солай бұрып әкетіп өзінің ойын енгізуге болмайды. Бізге бір саясат керек, бір дін керек. Көріп отырмыз басқа елдерде де қалай болып жатқанын. Аса мәртебелі елбасы, менің өтінішімді қабыл алып, өзіңіздің құзырыңызға бүгін қабылдаған үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Алдымызда үлкен міндеттер тұр. Ол қазақ мұсылмандық тарихи келе жатқан діни мектебіміздің қайта жаңғыртып, соның рөлін арттыру. Білікті имамдар болса екен деп ойлаймын. Ол бір күнде бола салатын нәрсе емес. Сондықтан білім беру жағына көңіл аудару керек. Сонымен мынау радикалды көзқарастар дейміз ғой. Солармен сөйлесіп, олардың жолы дұрыс емес екенін түсіндіретін нақты сөзбенен, іспенен адамдар керек.